Өңірде қан сорғыштармен күрес жұмыстары қалай жүргізілуде. Түйіні тарқамаған күрделі мәселе облыс әкімдігіндегі жиын барысында талқыланды. Сюжеттен көріңіздер. Облыс әкімі Асайын Байхановтың сөзінше, қала тұрғындары шіркейдің көптігін айтып шағымдануда. Әсіресе Усолка, Саяжай шағын аудандарымен қоса Жаңауыл кентінің тұрғындарының мазасы қашқан. Мердігерлер болса, олау жұмыстары өз кезегінде жүргізілді, бірақ шіркей уақытынан кешігіп шықты дейді. Жұмыстарды атқарып келеміз. Сол 10 жылдың ішіндегі болған көрсеткіштер үшінші өндеу жұмыстарын өткізуді қажет емес. Аймақ басшысы алдынан әзірлеген алгоритм бойынша жұмыстарды жүйелі түрде жалғастыруды тапсырды. Өткен аптада шыбын-шіркейді улау жұмыстары 2-3 күнге тоқтатылған болатын. Бұған инеліктердің шығатын уақытының жақындағандығы себеп. 125-ті көрдіңдер. Неге сіздер мына Айгерім Жамбыртайқызымен бірге отырып, неге бір научный совет өткізбейсіңдер, өздеріне өздерің неге шешесіңдер? Қайсы ол показатель, қайсы талап етеді, қайсы талап етпейді дегенде. Да, возможно. Бүгінгі күні дезинсекциялық жұмыстар қайта жалғасын тапты. Шыбын шіркей дернәсілдерінің қанаттанып кетпеу үшін мамандар барын салуда. Но вопрос в том, что теперь нужно было уже сделать правильный барьер и правильный. Сізден ендігі кезекте барьерлік жұмыстарды дұрыс жасауларыңыз керек. Бұған дейін неге аталмыш жұмыстарға немқұрайлы қарадыңыздар? Алдын ала әзірленген жұмыс жоспарына сай әрекет жасау керек еді. Жоспарды қашан орындайсыздар? Өз міндеттеріңізді дұрыс атқармайсыздар. И второе. Когда эта ситуация будет выправлена? Барьер сейчас мы усилили, мы практически 3 раза. Барьерлік жұмыс қарқынын арттырдық. Күніне 3 мезгіл жасаймыз. Ертіс өзенінің сол жақ жағалауына барып, тексеріс жұмыстарын жүргіземіз. Бірақ ауа райы қолайсыздық танытып тұр. Түтінді жел ұшырып әкетеді. Ощущается. Каждый день проводим мониторинг. Әрине, қан сорғыштарды түбегейлі құртып жіберу мүмкін емес дүние, бірақ барынша азайту қолдан келетін шаруа деп есептейді облыс әкімі. Асайын Байханов жауаптыларға жақын арада сапалы жұмыс жүргізу керектігін ескертті. Зұлқарнай Ермұратұлы, Ертіс ақпарат.